Ақша несие саясаты мемлекеттің экономикалық саясатын құрамдас бөлігі. Қазақстан республикасында нарықтық қатынастарға өтуге байланысты елдің экономикасындағы сондай тұтастай алғанда халық шаруашылығының барлық салаларында терең әрі ауқымды өзгерістер көрініс тапты. Яғни екі деңгейлі банк жүйесінің қалыптасуы және сыртқы экономикалық іс әрекеттердің либерализациялануы көптеген ірі және шағын экспортерлер мен импортерлердің пайда болуына, сондай ақ жекешелендірудің нәтижесінде коммерциялық шаруашылықтардың жеке объектілерімен қоса ірі өндірістік кәсіпорындар жеке меншікке иелігіне өтті. Экономикадағы өзгерістердің оң нәтижелерімен қатар кері нәтижелерді болып отырды. Яғни ұлттық экономиканың құрылымдарындағы ірі диспропорциялар, шаруашылық байланыстардың тоқтауы, инфляция, көлеңкелі экономика масштабының өсуі тағы басқа. Қазіргі экономистердің көпшілігі ақша несие саясатын үкіметтің шамадан тыс үстеміне және дербес индивидуумдардың шаруашылық дербестігінің азаюына тудырмайтын демократиялық қоғамдағы ұлттық экономиканы мемлекеттік реттеу құралы деп қарайды. Ақша несие саясатының ең ақырғы мақсаты бағалардың тұрақтылығын толық жұмыс бастылықты және ВНП-нің нақты көлемінің өсуін қамтамасыз ету болып табылады. Ақша несие саясатының негізінде жалпы экономиканың хал-ахуалын ақшалардың және ақша несие саясатының әсер ету процесін зерттейтін ақша теориясы жатады. Монетарлық саясаттың бағыттары мен тактикалық мақсаттары ұлттық экономиканың күй жағдайымен анықталады. Тәуелсіздік алуынан кейін Қазақстан республикасы өзіне инфляциясы өсіп бара жатқан құлдыраған экономиканы мұраға алды. Бұдан былай бұл процестер тек әрі қарай күшейді. Қазіргі кезде ұлттық банктің жігерінің арқасында сауатты ақша несие саясатын жүргізуінің арқасында жағдай тұрақтандырылған болатын. Біздің өмірімізге Қазақстанның жаңа тарихына қарап, біз ақша несие саясатын зерттеудің өзектілігіне көзімізді жеткізе аламыз. Қазақстанның ақша несие саясат табиғи америкалық, ағылшын, немесе қандай болмасын басқа да монетарлық саясатын жүргізуші нарықтық экономикасы дамыған елдердегідей болуы мүмкін емес. Демек бұл тақырыптағы ұзақ зерттеудің талап етеді. Ақша несие саясатының теориясы жеткілікті толық өңделген, бірақ ол қазақстандық экономика реалияларына бейімделуге мұқтаж екені анық. Осы өзектілік себептен біз осы тақырыпты таңдадық. Бұл ақша несие саясатының мақсаттары және институционалдық негізі. Ақша несие саясаты салық, инвестициялық, құрылымдық және тағы басқа сияқты кез келген дамыған қоғамның экономикалық саясатының бір бөлімі болып келеді. Ақша несие саясаты мәнінде монетарлы үкіметтердің
қарша несие сферасындағы конъюнктура және қайта даму процесін жөнге салу мақсатындағы өзара байланысқан шаралардың кешенін түсіну керек. Шаралар кешенінің мінез құлқы және мазмұны қоғамның экономикалық стратегиясымен және жалпы шаруашылық жағдайымен анықталады. Ақша несие саясатының әрекеттілігі оның мүмкіншіліктерімен шектеледі. Осы шектерде анықтау экономикалық теорияның аса күрделі мақсаты болып табылады. Ақша несие саясатының негізгі әсер ету объектісі ақша айналымы болып келеді. Ақша айналымы өз алдына қолма-қол және қолма-қол емес ақшалардың толассыз қозғалысын құрайды. Ақша айналымының кеңейтілген түсінігі оның құрылу принциптерін түбірінен өзгертеді. Осы анықтамаға сәйкес ақша айналымын реттеу ақша массасының агрегаттары, орталық банкі ақшалары, несие мультипликаторы, ақша сұранысы және ұсынысы және тағы басқа сондай жаңа ұғымдардың негізінде жүзеге асады. Өз кезегінде түсінік аппаратын жаңарту кейнсиандық және монетарлық ақша айналымын реттеу концепцияларын зерттеу қажеттілігіне әкеледі. Өйткені бұл теориялық құрылыстардың негізінде Маркстың ақша айналымын өзгертілген құрылымды заңы жатыр. Ақша айналымы заңы заңынан шығады. Демек, айналымға қажет ақша массасын анықтағанда тек қана тауар айналымының көлемі мен құрылымын қарастыру жеткіліксіз. Мұнда табыстың мөлшері мен құрылымын ақшаға ұсыныс пен сұраныстың арақатынасын ескеру керек. Ақша несие саясатын негіздеу, оның стратегиясы мен тактикасын анықтау ең алдымен теориялық принциптердің айқындалуын және оның ішкі механизмдерінің ашылғанын талап етеді. Ақша несие саясатының теориясы бойынша жүйелі түрде екі ірі мектепті бөліп көрсеткені өзімізге белгілі: кейнсиандық және монетарлық мектептер. Егер де кейнсиандықтар ақша несие саясатын рөлді бюджеттердің пайдасына немесе табыстардың үстінен бақылауға беретін болса, онда монетаристер ақша несие саясатын жоғары бағалауды нақты қолдайды. Олардың арасындағы келіспеушілік әртүрлі методологиямен шартталған. Біріншілері, саясаттың әрбір жеке оқиға негізінде тиімділігі туралы айтса, екіншілер барлық нәтижелер кешенінің негізіндегі тиімділік туралы айтады. Ақша несие саясатының нәтижелі жұмыс жасауына институционалдық негіз болып келетін екі деңгейлік банкілік жүйе және ақша несие сферасындағы нарықтық жүйе. Банкілік секторды қарастырғанда монетарлық саясатты табысты орындау мақсатында жаңа банкілерді, олардың барлық деңгейдегі филиалдары мен бөлімдерін жасау, экономикалық мақсаттылық және нәтижелілік принципімен банкілік қызмет бағыттары таңдау, ерекше экономикалық әдістермен банкілердің мінез құлқын реттеуді қамсыздандыру процесі демократизациялануға тиісті. Екі деңгейлік құрылымның нәтижелі жұмыс жасауына сенімді кепіл пассивтер
клиентура қорлардың пайдалы орналастырылуы үшін бәсекелес шарттарының кеңдігі болып табылады. Орталық банкі бірінші деңгей бірыңғай ақша несие саясатын жасап, ақша айналымын және екінші деңгей банкілерінің қызметін белгілі дүниежүзілік тәжірибедегі әдістердің көмегімен реттейді. Ол клиентураға несие есеп айырысатын қызметтерді көрсетумен шұғылданбайды. Оның клиенттері тек қана банкілерден тұрады. Сайып келгенде әңгіме иілгіш құрылым шектерінде жүйенің тұрақты эволюциясының жүріп жатқаны туралы айтылады. Банкілік мекемелердің әртүрлілігі мен аса көптігіне олардың әртүрлі елдерде түрлі үйлесушілігіне қарамастан екі деңгейлік құрылымның болған орталық банкіге экономикалық әдістердің жиынымен екінші деңгейдегі банкілердің мінез құлығын және жөнге салуға және қайта өңдеу процесіне әсер етуге мүмкіндік береді. Банкілер арасындағы іскерлік бәсекенің болу барлық елдерде олардың нәтижелі жұмыс жасауының негізгі шарты деп қаралады. Негізгі ақша несие саясатының институционалдық негіздеріне нарықтық жүйе кіреді. Ақша несие сферасындағы нарықтық жүйесіз екі деңгейлік банкілік жүйелердің нәтижелі жұмыс жасаудың ұғыну қиынға соғады. Ол экономиканы ақша несиелік реттеудің нарықтық үлгілерінің маңызды буыны болып келеді. Мұнда несиелердің әртүрлі мезгілдерге сұранысы және ұсынысы шоғырланады. Монетарлық саясаттың өте маңызды айналысы пайыздық ставкалар қалыптасады.